Бисмиллах, альхамдулилlah, уассалату вассаламу аля расулилlah. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху. Құрметті бауырлар, бүгін Алланың қалауымен Әл-Қираат ар-Рашида кітабының 50-ші дәрісін өтеміз. Бүгінгі тақырып хадисатун, оқиға, яғни бір оқиға. Негізінде көбінесе хадиса деп бір қайғылы оқиға айтылып жатады. Зарана, бізді зиярат етті, марратан бірде дойфун каримун, құрметті бір қонақ зиярат етті дейді. Уабата, түнеді, индана лайлатан, бір түн бізде түнеді. Уафис субахи, таңда, азанда, қулту лаху, сол қонаққа айттым. Атастахимму я сайиди, мырзам, жаңағыдай жуынасыз ба деп айттым. Уакана яуму джумуатин, жұма күні еді. Енді бұл жерде кәна яуму джумуатин, негізі кәна есімі хабару керек, бірақ бұл жерде бұл кәна хабар жоқ, демек бұл тәмма деп айтылады. Кәнаның хабарсыз келетін болса, онда кәна тәмма деп аталады. Яғни таза фиал мағынасында, жұма күні еді. Қала, қонақ айтты, наам, я деді. Құлту. Хәза мұғтасалун, міне мынау жуынатын жері. Мұғтасалун, сол ғұсыл сөзінен шығады. Қала, жаңа қонақ айтты, бәл астахим, жоқ, мен керісінше жаңа жуынамын, финнахри, өзенде жуынам деп айтты. Вакана шейху, сол анау кісі, үлкендеу кісі еді, я'рифу сибахата, жүзуді, шомылуды білетін. Илля аннаху, алайда бірақ та ол, лам яттафиқ лаху, оған сәйкес келмеді, ыңғай келмеді. Айясбаха, жүзу, мин муддатин тауилатин, ұзақ мерзімнен бері, ұзақ уақыттан бері, оның бір жаңағыдай жүзуге бір ыңғай келмеген еді дейді. Сәті түспеген. Уасами'ату, мен естідім дейді, аннал инсана, адам баласы дейді, ла янса сибахата, жүзуді ұмытпайды дейді. Иза таалламаха, егер оны үйренсе, яғни жүзуді үйренсе, оны ұмытпайды. Илля аннаху, бірақ та адам дейді, кейде ятабу, не істейді, шаршап қалады, сариан, тез шаршап қалады дейді, яғни көптен бері жүзбесе. Уакана нахру, өзен фаидон, фаид деген жаңағыдай сондай бір әжептәуір жаңағыдай тасып ағатын өзен еді дейді. Уакана яджри би қуатин, сондай күшпен ағатын еді дейді. Фахада шейху, хада жаңағыдай сүңгіп кетті шейх, ан-нахра, өзенге кіріп кетті дейді. Уабада айясбаху, жүзіп бастады. Фама лабиса, жаңағыдай көп тұрмастан, анкаллат, яғни көп тұрмастан шаршап қалды. Каллат, шаршап қалды. Адудуху, жаңағы бұлшық еттері неседі, шаршап қалды. Вахарат, харат та бұл жерде жаңағыдай сол әлсіреді мағынасында. Қуаху, күші, жаңағыдай, аия, шаршады. Аия да сол шаршау мағынасында. Күші жаңағыдай әлсіреп шаршап қалды. Уадафаахул мау биқуатин, сөйтіп су оны күшпен итерді дейді. Фажа'ала яджри, сөйтіп жаңағыдай жүре бастады, аға бастады сол жаңа кісі. Фи тайярихи, тайяр деген жаңа ағыс, сол өзеннің ағысымен ағып бастады дейді. Ла ямлику, жаңағыдай шамасы жетпейді, ел кетпейді, мин амрихи, сол жаңағыдай болып атқан іске, шайан, яғни сол болып атқан өз ісіне еш нәрсе ел кете алмайды, яғни шарасы жоқ. Ва айқауна, және яқин, айқын сенді, бишарри, бір жамандықтың болатынында. Фажа'ала ясруху, айғайлап бастады, ва ястағису, жәрдем сұрап бастады, ғоғыз. Ва яқулу, және былай деп айтты. Я роджулан, ей кісі, хуз бияди, қолымнан ұста деп, я роджулан деп, белгісіз бір, қандай да бір кісіге болса да айтылып жатыр бұл жерде. Ва жа'ала язкуру, жаңда зікір етіп, ва яқулу, және былай деп айтып бастады. Аллах, Аллах деп. Кәаннаху, как будто ол дейді, фи ахири ахдихи, соңғы уақытында сияқты, бит дүния, осы дүниеде соңғы уақыттары болып атқан сияқты дейді. Ва жа'ала яғтису, жаңағыдай суға батып, ва ятфу деген жаңағыдай судың бетіне шығу, яғни бірсе батып, бірсе судың бетіне шығып сөйтіп бастады. Фасуқита фи айдина, сөйтіп, яғни көз алдымызда біздің яғни суқита негізі келемесі құлады, бірақ құлатылды дейміз ба, былайшытан кезде енді көз алдымызда жаңағыдай шарасыз қалдық дейді. Уахифна, қорықтық, алейхил ғарақ, батып кете ма деп қорықты дейді. Ва кана ахаду ақарибина, біздің туыстарымыздың бірі еді, мимман,
юхсину жаңағыдай жақсы білетіндерден, юхсину сибахата жүзуді жақсы білетіндерден еді. Яғтасилу сол кісі не істеп жатқан еді? Жуынып жатқан еді дейді. Финнахри сол өзенде. Фақулна сөйтіп оған айттық дейді. Дунака исм фи'л әмір дейді бұны. Дунака исм фи'л әмір, яғни хуз мағынасында, яғни ұста деген мағынада. Әл-ұстаза, сол үшін әл-ұстаза не мафъул бих болып тұр. Ұстазды жаңағыдай ұста деп жаңа айттық дейді. Фатақаддама илайхи бисуръатин, сөйтіп оған қарай бір тездетіп жаңа жақындап барды дейді. Уаламма ра'a шейху, анау кісі жаңа көрген кезде, мұнжидан жәрдемдесуші, құтқарушыны көрген кезде, ташаджа кішкене не істеді, жігерленді, батырланды, қалилан біраз. Уа арада қалада айюмсикаху, сол құтқарайын деп келіп жатқан адамды ұстап алуға, яғни батып жатқан адамның әдеті бойынша. Валакин, бірақ та кәнір рожулу, анау жаңа көмектесіп жатқан кісі, ақилан, ақылды, мұжаррибан, тәжірибесі бар кісі еді дейді. Уакана я'рифу, және білетін еді, аннал ғариқо, ғариқ не батып жатқан адам, что батып жатқан адам яркабу, мініп алады, мән юнжиду, оған жаңағыдай көмектесіп жатқан адам үстіне мініп алатындығын ол білетін еді. Уаяхузу биталабибихи, және киімінің жағасынан жаңағыдай не ұстап алатындығын білетін еді дейді. Егер ол сөйтіп істейтін болса, яғрақани, батады екеуі де, жәмиан екеуі де батып кетейін депті. Фәләм юмкинху, негізі мына фәләм юмаккинху болу керек, аллаху алам. Фәләм юмаккинху, яғни анау көмектесіп жатқан кісі жаңағыдай шалға мин нәфсихи, өзінен ұстауға не істемеді, мүмкіншілік бермеді. Құтқарып келіп жатқан кісі анау шалдың өзінен жаңағы құтқарып жатқан кісінің үстінен ұстап алуға не істемеді, жаңағыдай мүмкіндік бермеді. Егер ұстап алатын болса, онда екеуі де батып кетейін депті. Бәл ғатаса, керісінше ғатаса, жаңағы сүңгіп кетті суға. Вадафааху, сөйтіп оны итерді, мин асфала, астынан, жаңағы судың ast жағынан сүңгіп кетіп итерді керісінше. Иля шатии, шатии деген жаға қарай. Уалам язали шейху яжтахиду, жаңағыдай қарт кісі сондай жаңағыдай не істейді, тырыса берді, айюмсикаху, жаңағы анау көмектесіп жатқан кісіні ұстап алуға тырысады. Уарроджулу, ал анау көмектесіп жатқан кісі болса, ядфауху илал амам, алдыға қарай жаңағы итеріп жатыр. Хатта тіпті аусалаху иля шатии, жағаға қарай апарып дейді. Яғни толық жағаға шыққан жоқ, бірақ жағаға қарай жақындап қалды. Ва кана шейху, кісі жаңағыдай кәл мұғма, жаңағыдай есінен танып қалған, алейхи, мұғма алейхи, есінен танып қалған адам сияқты еді дейді. Ла яқилу шейан, еш нәрсені жаңағыдай не істеп тұрған жоқ. Былайша айтқанда ақылды еш нәрсеге жетіп тұрған жоқ, нақты не болып жатқанын біліп тұрған жоқ. Ва кана аля шатии, сол жағада бар еді, рожулун, бір кісі, ясиду самака, балық ұстап жатқан, балық аулап жатқан. Фа ашаро илейхи, жаңағыдай ар-рожулу, ана көмектесіп жатқан кісі, сол балық ұстап жатқан, анау шалға көмектесіп жатқан кісі, балық ұстап жатқан кісіге не істеді, ишара қылды. Ва қоля былай деді, мудда удака, таяғыңды соз, яғни таяқтан мақсат жаңағы таяқ, бірақ не қармақ, яғни қармағыңды соз. Лиюмсикаху шейху, мынау кісі жаңағы ұстасын, сол қармағын ұстап ары қарай шығып кетсін деп. Фамадда сайяду удаху, сөйтіп аңшы, жаңағыдай балықшы былайша айтқан кезде не істеді, қармағын созды. Важа'ала ядрибу бихи аля раъсихи, кімнің жаңағыдай атаның, ата болғаны жаңағы кісінің қолынан, басынан ұрып бастады жаңағыдай. Уахуа ла яшуру, ал анау кісі болса, батып жатқан кісі не сезіп жатқан жоқ. Уала юмсикуху, ұстап жатқан жоқ. Ба'да хейнин, бір сәлден кейін, хейн яғни бір кезден кейін, әмсака белуд, яғни таяқты ұстады, әйтеуір есін жиып, ва васала иля шатии, сөйтіп жағаға қарай жетті. Ва кана шейху қад шариба касиран минал маи, уже көп су ішіп қойған еді дейді жаңағыдай кісі. Фанаккасуху, сөйтіп оны шалқасынан жатқызды да, хатта қа'a, құсты, ва афақа, сөйтіп есін жиды. Уараджа'a илейхи шууру, жаңағы сезімдері өзіне оралды қайттан, уал қуату, күші. Ва кана аля шатиин, сол жағада бар еді, ахара, ол сол кісі енді уже басқа жағаның екінші жағына өтіп кеткен еді дейді, менен нахир өзенінің. Фастанау лаху, сөйтіп сол жаңағы кісіге жасап берді, маркабан, жаңағыдай былайша айтқан кезде мінетін нәрсе болғанда сол кішігірім қайықсымақ. Минал жирор, жирор дегеніміз жарротының көпшіліктері, жарротын дегеніміз құмыра, яғни ауыз жабылатын құмыралардан кішігірім не істеп берді, бір қайық сияқты, жаңағыдай ана кісі батпайтындай сөйтіп жасап берді. Оракибаху шейху, сөйтіп жаңағы ана кісі оны үстінен мінді. Ва амсака бил хабли, жіптен ұстады.
وحوله ал сол жаңағы кісінің қасында ададун бірнеше сан адамдар бар дейді. Мин фурсани сибаха. Сибаха жүзу, фурсан жаңағыдай майталмандар, яғни жүзудің майталмандарынан жаңағыдай бірнешесі бар енді. وأبطال الماء жаңағы судың батырларынан. ورجع في الموكب сөйтіп ол шеруімен қайтып келді, яғни адам жаңағы аты жаңағы кісі, суға батқан кісі неде, кішігірім қайықсымақта қасында адамдары бар. Соны не деп айтады? Жалпы шеру дейді. Маукип деген сол. Иля шатыи сөйтіп сол адамдардың қарыс жаңағы шығарып салуымен не істеді? Жағаға қарай келді. Уақад зуира. Зуира не шошу. Қорыққан еді дейді ұстаз. Жаңағы кісі біраз қорқып кеткен еді дейді. Бихази хадисати осы жағдаймен, осы оқиғаға байланысты. Факана юси сөйтіп ол кісі не өсиет ететін еді? Күллі әрбір адамды күллі мән язуру қориятана біздің ауылымызды зиярат қылатын әрбір адамға анау кісі айтатын еді дейді. Әллә ядхулан нахра өзенге кірме, өзенге ешқашан кірме деп айтатын еді дейді. Ва кана яқулу және былай деп айтатын. Иза аратта егер қаласаң ан татаматтаа бид-дуnya дүниеде жаңағыдай бір рахаттануды қаласаң, фа ияка сақтан ва нахра яғни өзеннен сақтан. Ияка жаңағы не болды? Тоже исм фи'л амр. Яғни ижтаниб деген сияқты сақтан. Яғни неден ва нахра жаңағыдай сол қысқасы өзеннен сақтан деді. Уакана шейху кісі жаңағыдай еді, ла язалу я'тибу жаңағы сондай сөге беретін дейді. Аля рожули аны өзін жаңағы құтқаруға көмектескен кісіні жаңағы не істеп сөге беретін дейді. Аннаху лам юнжиду яғни оны құтқармағандығын, яғни дұрыстап құтқармағандығын не істейтін, сол тірлігін жаңағы ұрсып жаңағы былайша кезде сөгіп айта беретін еді дейді. Уалам ямудда илайхи ядаху және оған қолын созбағандығын жаңағыдай. Уәлә яраху және оны көріп тұрған жоқ, маузуран кісіні және үзірлі деп көріп тұрған жоқ. Фи хазал амри осы істе оны жаңағыдай құтқаруға көмектескен кісіні яғни бір үзірлі деп көріп тұрған жоқ еді дейді.